Фамилии, да. Да, немножко надо же. Женщина должна. Я за то. Мен за то, что мен айталмаймын, что біздің, как сказать, күйеуге, просто мен күйеуге шыққым келмейді өзім лично. И мен просто жігіттер, мне кажется, во-первых, аз, и я пусть другим женщинам достаются мужчины. Қазіргі 15-20 жастағы жастарды алатын болсақ, бұл Қазақстанның мына социологический несі зерттеуінде бір қызға бір жарым жігіт келеді екен. Қазақстанда? Қазақстанда, біздің Қазақстанда. Сонда қазір қыздар аз. Ол одан кейін тура солай боп келе жатыр. Сондықтан да қазір жігіт жоқ, еркек жетіспейді дегенге мен көп сене қоймаймын да. Әрине, бірақ 45-55 жастағылары әрине еркектер жетіспейді. Сондықтан да жастарымызға қазір ол соншақты жігіт жоқ деген проблема жоқ болып керек. Биологтар айтып жатыр ғой, генетика бәрін айтып жатыр. Сендердің организмдерің дамиды, сонда бездер дамиды, сон қайда кетеді? Өзінен өзі ішінде тұрып, сол шіри бастайды. Егер қозғалыс болмаса, әрекет болмаса, сендер дүниеге бала келмесеңдер. Сондықтан сендер ол жалғыз қалып өмір сүрем деген қиын болады. Қазір рак ауруымен қатты жыныс ауруларымен ауырып жатқанның бәрі жұп жүргендер. Мына түркменді қараңыз, Түркменстанды қараңыз мысалы. Шетелге кететін болса 60 мың доллар төлеу керек бір қыз шетелге. Біздің қазақтың қыздары Түркке де кетіп жатыр қазір. Қытайға да кетіп жатыр мысалы. Шынын айту керек қой, осы жағын да көтеруіміз керек. Қазаққа, жастарға мысалы жер берсін. Көбіне үйленбейтін содан. Қазақстанның біз 9-шы орын аламыз жердің көлемінен. Сонда 10 сотыққа жастарға берсе президент шығарды ғой үкімді, бірақ оны бергілер. Жоқ, апа, тұрадыңыз енді. Ол біреу орындалып жатқан жоқ қой. Сіз енді осы біліп отырып, осындайды қою керек қой өзі. Сонда, мысал қараңыз. Кез келген қазаққа мысалы жер алса, көбісіне жаңағы мына үйленбей қалғандар общежитте тұрып жатыр. Совет үкіметінен қалған общежитте тұрып жатыр. Общежитте тұрып алып, баланы көбейтіп қалай айтасың бұларға? Ал кейбіреулеріміз жер алып жатқандар, олар семьясы себебі бірін-бірін ұмытады. Жері бар, үйі бар, келешек бала туады, туыстарын шақырады. А сөйтіп отырып біз басқа араб мемлекеттерін ал. Бір бала туса мысалы, бес жаңағы пәлен мың ақша салады жаңағы шөтін, расшөтін шөтінде. Оларда да мұнай бар, бізде тек мұнай бар оларда. А бізде алтын да бар, күміс те бар, темір де бар, бәрі бар мысалы. Менгелептің бәрі бар. Сол туралы айту керек қой. Сол кезде барып қазақта көбейеді, сол кезде барып жаңағы мынандай қара көздер мысалы әйтеуір біреу табады. Осы жағын ойлауымыз керек. Ал жоқ қой, мына Өзбекстан құсысақ екен, Тәжікстан жоқ болса екен, онда айтуға болады. Ой, басқа ұлттарда ақшаны алып қашып кетіп жатыр ғой мысалы, офшорный зоналарға салып жатыр ғой сол ақшаны. Сол офшорный зоналарда жатқаннан шетелдің банкісін байытып жатырмыз мысалы. Құрметті әйелдерге айтарым, әйелдер жалғыз жүріп, өздеріңізді қамтамасыз етпей, жұппен бірге қамтамасыз етулеріңізді сұраймын. Сондықтан өзімшіл болмау керек дейсіз ғой енді. Жалпы қазір байқайсыздар ма, тұрмысқа шықпаған, отырып қалған қыздармен қатар бала туа алмай бір сәбиге зар болып жүрген аналардың саны олардан көп болмаса кем емес. Қандай клиникаға барсаңыз да жап жас қыздар отырады, көтер алмай отырады. Анау деп жатады, мынау деп жатады. Неге дейсіздер? Қазір бізде экологиялық ахуал төмендеп кетті. Табиғат өзгерді. Біздің жейтін тамағымыздың бәрі химикат заттар. Сондықтан да мына дәрігер маман жақсы айтты негізі. Адам ұлғайған сайын адамның организмі де, ағзамыз да өз өзгеріске ұшырай береді. Сондықтан да біз жаңағы карьера деп, немесе жаңағы жақсы азамат кездеспей жатыр деп жүре бергеннен кейін, біз артында қандай нәрсені жоғалтамыз? Ана болу бақытын жоғалтамыз. 25-тен асқаннан кейін кез келген әйелдің жағдайы уже өзгере бастайды. Ана болу бақытына жаңағы ана болу бақыты негізі 25-ке дейін негізі дәрігерлердің кез келген дәрігерлер айтады ғой, негізі 18 бен 25 жас аралығында әрбір қыз келіншек бірінші баласын дүниеге әкелу керек дейді. Әйтпесем жаңа қиындықтар тууы мүмкін. Мысалы сол себептен де қазір мысалы неге Қазақстанда экологиялық эко орталықтар көбейіп кетті деп ойлайсыздар? Бұрынғы кезде бар ма еді солардың бірі? Ал соңғы уақыттар көбейіп кетті. А бұл сұраныстың барлығынан көбейеді. Екінші мәселе мысалы жаңа апамыз жақсы айтты ғой,
ағайын туысқандардың, женгелердің жаңағы бұрынғы салт-дәстүрдің жоғалып кетуі. Шын мәнінде қазір мысалы ағайын туысқандардың арасында селкеу түскен. Мысалы бір ағайынның арасында жігіт болады отырған, ал бір бойдақ. Сұр бойдақ, яғни, ал бір ағайының ортасында жаңағы отырған қыз болады. Ал екеуін таныстыруға болады, ой, жоқ, таныстырмайды. Неге десеңіздер, ой, қой, оны таныстырмайық, қояқ, ертеңдағы шаңырақ көтерген екен ұрсып қалып жатса, ертең соның жаман атағы бізге келеді ғой дейді. Олардың ойлайтыны сол мансапты, ал одан басқа ана жастардың проблема соларды қозғалмайды. Бота, сіз Иньян агенттігінің Да, я представляю брачное агентство Иньян. Мое брачное агентство, оно не просто знакомит людей, оно еще проводит вечера знакомств. Вот, проводит вечера знакомств, на которые приходит много людей с целью не только познакомиться, но и весело провести время. Там такая насыщенная программа, приятная музыка, приподнятое настроение, атмосфера. Людей она сближает, она раскрепощает людей, и люди знакомятся очень легко. Они приводят с собой подруг, друзей, родственников. И таким образом наш круг... Вот, Да. И кроме этого еще психологические тренинги проводят. Для тех, кто еще не готов к браку. Қазір бойдақтардың бойдақ болып жүруіне себепкер бірінші отбасы, ата-ана. Ата-ана мысал айтады, махаббат деген жоқ. Сен одан да кейін болашақ сен асырай алатын адамға тұрмысқа шығуын керек. Бірінші мәселе сол, және екінші мәселе қоғам. Яғни құрбылар арасында әңгімелескен уақытта 20 жас, 19-20 жастар қыздар тұрмысқа шығам десе, ой, сен әлі жассың ғой. Одан да кішкене оқы, солай ақыл айтады да, меніңше ол дұрыс емес. Және де мен кенже тәтеге таңғалып отырмын, осы 40 жасқа келіп отырмын дейді. Және де мен әлі де карьераны көтерілуім керек дейді да, и машина алуым керек дейді. Мейлі сіз машина алам дейсіз, 45 жасқа келесіз, сосын ары қарай пенсияға шығасыз, сосын сіз жинаған дүниеңіздің бәрін кімге қалдырасыз, сіз сол жайлы ойланыңыз ба? Және де пенсияға шығып, қазір сізге жұмыста болған кезде сізге білінбейді бұл. Ал кейін пенсияға шыққан соң жалғыз қалған кезіңізде сіз бала шаға немере дегенді сол кезде ойланатын болсыз. Сондықтан айтып жатыр ғой, 55 жаста да тұрмысқа шыққандар бар. Сондықтан сізге де кеш емес деп ойлаймын. Әрине, сұр бойдақ деп сіздерге де жүре беруге болмайды енді. Кешіріңіз бірақ. Жарыңды тауып, онымен тату-тәтті тұруда оңай емес бұл күнде. Десе де отбасылық өмірді кешу үшін тәуекелге барып барыңды салу керек. Келесі бағдарламада жүздескенше, қош сау болыңыздар.